Тақпақ бала ұсынады. Гүлнара Тәңірбергенқызы және Қонжық. Санамақ. Сәлем, сәлем, достар! Мен бүгін сендерге санамақ айтып беремін. Менімен бірге қайталап жаттап алыңдар. Бірінші бармақ бас бармақ, күн тамаша басталмақ. Балаң үйрек екінші, кәне, биікке секірші. Ортан терек үшінші, ең ұзыны, күштісі. Шылдыр шүмек шымырым, ұзақ болсын ғұмырың. Кішкене бөбек ең еркем, азамат бол сен ертең. Тамаша, достар, қалай жақсы айтасыңдар. Сау болыңдар.